Сәлеметсіздер ме, оқырмандарым! Алдымен осы каналға жазылып, қоңыраушаны басамыз. Асқабақтың адам ағзасына пайдасы туралы қысқа да нұсқа пайдалы кеңес айтамын. Асқабақ дәрумендерге өте бай. Олар ағзаның иммундық жүйесін нығайтады. Амин қышқылы триптофан, бұл адамның көңілді жүруіне әсер етеді. Асқабақ шырыны ұйқысыздықтан қорғайды. Асқабақ бойында су мен белок өте көп мөлшерде болғандықтан, диета сақтау барысында өте пайдалы. Ағзадағы холестерин мөлшерін төмендетеді. Тромбоз, инсульт алудан қорғайды. Рак ауруларының алдын алады. Құрамында мырыш көп болғандықтан, сүйек тіндерін нығайтуға көмектеседі. Асқабақ дәнінің өт жолын тазалауға көмегі өте зор. Осы видео ұнаса, лайк баса кетіңіз.